Бизнеске кедергі болатын заңның бәрін жою керек. Ғани Қасымов осылай деді. Ешқандай мораторий кәсіпкерге көмектеспейтін түсуіміз қажет. Бізге керегі бір ғана өзгеріс. 90-шы жылдары қабылданған күштік құрылымдар, қаржы салық органдарының мысы басым заңдардан құтылу. Біз бизнестің дамуына септігін тигізетін жақсы заңдарды қабылдап жатырмыз, бірақ ескі заңды жоймаймыз. Қасымов мырзаның бұл сөздері кәсіпкерлерге майдай жаққан түсінікті. Бұл орынды да. Себебі кәсіпкерлер палатасы құрыла салып, бір жылдың ішінде бизнесмендерден 1,5 мың арыз түскен.